Бәріне сәлем достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін мен сіздермен осындай өте дәмді, жұмсақ әрі өте сүйкімді күлше нанның рецептісімен бөлісетін боламын. Ең алдымен біз ыдысымызға 330 грамм ұн, оның үстіне біраз қасыққа жетер-жетпестей ашытқы, яғни көз мөлшерімен, одан соң оның үстіне бір жұмыртқа, біраз қасыққа жетер-жетпестей балымызды қосамыз және де оның үстіне 20 граммға жуық сұйық майымызды, яғни растительное масло, өсімдік майын қосатын боламыз. Одан қатты көп қосудың қажеті жоқ. Және де осының барлығын жылы сумен араластырып, жақсылап қамыр илейтін боламыз. Қамырымызды 1,5-2 сағатқа тындырып қойып қоямыз. Ол жақсылап ашып көтерілуі тиіс. Жаңағы біздің дайындаған қамырымыздан шамамен 3 күлше нан шықты. Енді осыны видеода көрсетілгендей формасына келтіріп, ортасын жұқалап, екі жақ шетін көтеріп, оны түбі майланған табамызға апарып салатын боламыз. Бетін өз қалауларыңыз бойынша әсемдесеңіздер болады. Біз үстіне кунжут сеуіп, оны вилкамен айналдырып тесіп шықтық. Енді осыны алдын ала қызып тұрған духовкаға 180 градусқа шамамен 20-25 минутқа салып, пісіріп алып шығамыз. Неке достар, біздің жұмсақ әрі дәмді күлше нандарымыз дайын болды. Міндетті түрде қайталап көріңіздер. Егер сіздерге видео ұнаған болса, каналға тіркеліп лайк басуды ұмытпаңыздар. Ораза айттарыңыз қабыл болсын.